Жалпы енді күні кеше біз жалпы халықтық референдумның өткеніне куә болдық. Халықаралық сарапшылардың, жалпы бақылаушылардың пікірін оқып қарап отырмыз. Барлығы өз деңгейінде, жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Жалпы сайлау, референдум өткізу талаптары толық сақталған. Биылғы өткізілген референдумның ерекшелігі деп айтсақ болады, бұл халықтың белсенділігінің жоғары болуы. Және де референдум учаскелеріндегі барлық заң талаптарының сақталуы. Енді өзіміздің Қарағанды облысы бойынша алатын болсақ, Қарағанды қаласы бойынша айтатын болсақ, кеше күні дауыс беру барысында өзім куә болған жағдайлар, бұл референдум учаскелерінде барлық жағдай жасалған. Сондықтан ойлаймын, бұл жалпы халықтың таңдауы, жалпы елдің стратегиялық бағытын айқындайтын, еліміздің дамуына негіз болатын бұл конституцияның жобасын дауыс беру, мен ойлаймын, халықтың саяси, қоғамдық белсенділігінің белгілі бір деңгейде жоғарылағанын көрсетіп берді.